Hello friends, how are you? My name is Aydın. Welcome to my channel, Teach with Aydın. Please subscribe to my channel and put your likes. Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Каналыма жазыңыздар, лайк басыңыздар. Мықты сіздерге бір видео қазір түсіремін. Негізі мен өзім фильм қарауды, сериал қарауды, особенно голливудский, американский фильмдер ұнатам да. Ішінде андай мықты главный геройлар болады ғой, мықты актерлар, андай өте танымал, Джонни Депп сияқты да, басқа да мықты актерлар түскен кезде одан да жақсы, одан да қызық болады да фильмдер. Негізі былай кинотеатрға барған кезде фильм мықты болса да, мындай эмоция келеді да. Кейбір кезде жылағың келеді, жылап жібересің, прям күлесің да, ойланып қаласың. Фильм біткеннен кейін вау деп, мысалы қанша адам кинотеатрдан шығып жатады, өзіңде басқа бір әлемге кетіп қалған сияқты сезім болады да. Мысалы сериалдар қараған кезде, ең маңызды, ең қызықты жерінде сериал бітіп қалады да. Ё-май дейсің да, ертең күнді күту керек, ойланып жүресің, қалай болады екен, не істейді екен біздің главный актер. Одан кейін мысалы жұма күні бітіп қалса, соны келесі сол дүйсенбі күніне дейін күтіп жүресің да, талқылап жүресің, бәрі әңгімелесіп қалай болады деп ойланып жүреді да, бәрі күтіп жүреді. Енді былай ойланып қарасақ, біздің мысалы сабақ, ол да бір сериал, ол да бір фильм сияқты болады ғой, Мысалы біздің сабақтың ішінде главный актер бар, ол сіздер ұстазсыздар, главный актер да, режиссер да, бәрі, мысалы Джеки Чан сияқты өз фильм өзі түсіреді, режиссер болып, мысалы главный актер өзі да. Тура сондай біздің сабақта сіздер ең бірінші, ең маңызды адам сіздер, режиссер да, актер да, сценарист, продюсер, бәрі сіздер, дизайнер деген сияқты. Енді фильмнің осы біздің сабақтың қаншалықты қызығы өтіп өтпеуіне, қаншалықты мысалы балдар оны күтіп отырады, ол бізге байланысты, ұстаздарға байланысты. Бір ойлап көрсеңіздер, сабақ қызық өтсе балдар вау деп мысалы сабаққа жүгіріп келеді, күтіп отырады ұстазды, ұстаздың әр айтқан сөзін тыңдап, мысалы ішінде өте көп өмірге байланысты interesting fact болса, бір рухани жаңғыру бағдарламасы аясында балдарды ойландыратын көп әңгіме айтып, сұхбат айтып, балдарда бастарында сұрақ белгісі қалдырып кетсек, мысалы балдар сабақ бітіп жатқан кезде ең қызық, ең маңызды заттарды сабақтың соңына апарып, балдар сабақтың соңына дейін вау деп күтіп отырсын, не айтады екен, қалай бітеді екен, және де кейбір заттарды, қызық моменттерді келесі сабаққа қалдырсақ, келесі сабақтан балдар күтіп отырады. Бұл қалай болады екен, ойланып отырады да. Келесі тақырып қандай болады, мұғалім қандай қызықты әңгіме, қандай қызықты эксперимент, лабораторияда жұмыс істейді деп күтіп жүреді да бізді. Ал енді бір ойланып көрсеңіздер, кейбір кезде қызық емес сабақтар өтеді ғой, қызық емес фильмдер сияқты. Мысалы, қызық емес сабақтарды бір документальный фильмге ұқсатуға болады да. Документальный фильм қараған кезде уақыт өтпей кетеді. Кейбір кезде қызық болмайды. Егер өзің документальный фильмге қызықпасаң, көбінесе адамдар оны көруге қиналады. Мысалы, тура сондай сабақта да балдар күтіп отырады. Мынау қашан бітеді екен? Сабақ, апай 5 минут қалды, 3 минут қалды деп санап отырады. Кейбір кезде шулап кетеді. Қызық фильм қараған кезде кинотеатрда мысалы ешкім шуламайды ғой, біреу шулап алса, тыныш отыр дейді да, сөйтіп кіріп кетеді фильмге. Қалай уақыт тез өтіп кеткенін байқамай қалады. Қызық емес фильмдерде даже кейбір кезде кинотеатрда отырып, кейбір адам тұрып кетеді, ақша төлесе де, қойшы деп, ол қызық емес деп шығып кетеді да. Бірақ балдардың сабақтан шығып кетуге ешқандай мүмкіндігі жоқ қой. Оны ұмытпаңыздар. Балдар 40 минут бойы мен сабағында отыр десеңіздер, қаласа шығып кете алмайды да. Айырмашылығы осы. Сол үшін бір өз сабақтарымызда бір қарап көрейік. Қаншалықты біздің сабақтарымыз бір голливудский фильмдерге ұқсайды. Қаншалықты біз өзіміз главный актер сияқты бүкіл анау фильмдегі ең маңызды жақтарда, ең маңызды
моменттерді өзіміз шешіп, соңғы бір минутына дейін балдар вау деп, мынау қалай бітеді екен, мынау главный актер не істейді екен, не айтады екен деп, керек болса бір жылап жіберсе, бір күліп жіберсе, бір рахаттанып, бір кейбір кезде бір ойланып қалса, бүкіл сезімдер, бүкіл эмоциялар бір сабақта болса деп ойлаймын да, 40 минут ішінде. Және де ең соңында бітіп қалған кезде бір оның жалғасы болады. Бір сұрақ белгісі қалдырып кетіп, келесі сабақты балдар күткізіп қойсақ, бұл нәрсені істеуге бола ма? Болады. Ең басында бір танымал Рон Ховард, тағы да басқа режиссерлар сразу мықты болып кеткен жоқ. Олар да көп қате істеді, олардан да онша емес фильмдері болған, бірақ соны түсіріп, тырысып, үйреніп, әртүрлі спецэффекттер қосып, эксперимент, мысалы, лаборатория жұмыс, бір сабақта сыныпта емес, бір сыртқа шығарсақ балдарды, отыратын жерлерін біраз ауыстырып жіберсек, кейбір кезде біраз көбірек ағылшын қосып жіберсек, арасында мысалы бір анекдот айтып жіберсек, балдарға өмірлеріне шынымен ертең керек, пайдалы әңгімелер, өмірге байланысты бір қызықты фактілер айтсақ, балдардың бірім былай рухани байытып, балдарды былай қалай айтсам, эмоцияны көбейтсек, ол көрінеді. Мұғалім бұндай, ұстаз бұндай сабақ өткізгеннен кейін ол өзі риза болады, ішіңізде бір satisfaction, бір ризашылық пайда болады өз-өзіңізбен. Шын мен бүгін мықты фильм түсірдім. Бұл миллион просмотрын фильм бар еді ғой. Бизнес по казахской Корее сияқты көп просмотр жинайды. Миллионын асып кетеді деген сияқты. Енді біздің оқушыларымыз бағалайтын оларға қалдырайық. Біз қолымыздан келгенін істейік, тырысайық. Бұл болмайтын нәрсе емес. Мен сіздерге сенемін. Сіздер и так мықты қанша фильм түсірдіңіздер. Одан да мықты түсіруге тырысайық. Әр сабақ ол мүмкіндік қой. 40 минут бойы қанша бала біздің алдымызда. Еще тыңдап отырады ғой бізді. Кейбір кезде мысалы ұят қой болмайды, отырайық соңына дейін. Бірақ мен сіздерге айтайын. You can do it, okay? We believe in you. We trust in you. And the best of the best actors are you, the teachers. Ең мықты актерлар ол ұстаздар. Ең мықты режиссерлар ол ұстаздар. Ол сіздер. Камераны қолға алыңыздар да істеңіздер. Okay, thank you very much. Please subscribe to my channel. Лайктарыңызды аямаңыздар. Көп лайк басып, көп каналға жазылып, көп комментарий жазсаңыздар. Осындай видео керек. Мынандай маған мысалы видео түсірген кезде осыған ағай осылай істесеңіз, олай ауыстырсақ, сіздердің комментаріңіз керек. Сіздердің сұраныстарыңызға қарай мен де көбірек осындай пайдалы видеолар түсіруге тырысамын. Okay. Thank you very much. Have a good day. Goodbye.